Астаналық ақынжанды жеткіншекке жедел түрде операция жасатуға жет. Хрусталь бала деген атпен танылған Рамазан Есмағамбетов көмекке мұқтаж. Оның емін тек неміз дәрігерлер ғана табалады. Дертке дауа іздеп Германияға барып емделуіне 140 мың евро қаржы қажет. Ал баласының аурудан айығып, аяғынан тұрып кетуіне ата-анасы күдерін үзгісі келмейді. 13 жастағы Рамазанның сүйектері морт сыңғыш болғандықтан ол әр адымын аңдап басады. Дертіне байланысты оны көпшілігі шыны бала деп атайды. Туғалы бері сүйегі бірнеше мәрте сынған. Ол өзін күнделікті жаттықтырып, дендеген дертті жеңуге тырысады. Рамазан туған кезде бірден бізге дәрігерлер айтты, біз Қостанай облысында тудық. Дәрігерлер айтты, ол ауырады деп, бірақ оған ДЦП деген диагноз қойып берді. Сосын Астанаға 2001 жылы келген кезде бізге Астанадағы профессорлар несовершеннотогенез деп қойды. Сосын ол ауру ешбір жерде емделмейді деп айтты бізге. Бауыр еті баласының дертіне шипаз деп ата-ананың бармаған жері баспаған тауы қалмапты. Тіпті әр үш ай сайын Мәскеуге сабылып, ресейлік дәрігерлердің арнайы көмегіне жүгінеді. Сүйегі қатайып, операцияға дайын дегенде естігенде оның қуанышында шек болмапты. Алайда тек Германияда ғана жасалатын операцияның құны қымбат. Сондықтан анасы қаржылай қарасып, қол үшін берер жан табылса деп тілейді. Германия елінде операция жасау керек. Сол операция жасауын, екі қолын операция жасауына 70 мың, сын екі аяғына 70 мың. Түгелдік 140 мың евро керек. Шыны бала көмекке мұқтаж дегенде естіген еріктілер тобы оның операциясына қаржы жинауға кірісті. Астаналық жастардан жасақталған еріктілер жаз бойы ақылы мәдени шаралар өткізіп, қолғабыс етпек. Олар Рамазанның жан төзгісі жағдайына бей жай қарамайтын азаматтардың барына имандай сенеді. Біз жинаған ақшалай қаражаттың барлығы Рамазанның емделуіне жұмсалатын болады. Жұлдыздардың қатысуымен концерттер, қолөнер көрмелерін түрлі жәрмеңке ұйымдастыратын боламыз. Операцияға қажетті қаржы тамыздың соңына дейін жиналып қалады деген үміттеміз. Таныстары Рамазанды өте қағылез бала деп мақтап жүр. Ол дертін рухани жеңе білетін жігерлі жан. Қазір оқу үлгерімі де жақсы. Өнерден де кенде емес. Сурет салып, өлең шығарады. Бірақ бүгінгі арманы дененің саулығы. Күндердің күнінде аяғымнан тік тұрсам, достарыммен бірге футбол ойнаймын дейді. Үкіл үмітін үзбей. Достарым, достарым, достарымды сыйлаймын. Достар деген байлық қой, достар деген сыйлық қой. Достарым, мен мақтанам, достарым, мен қуанам, достарымды сатпаймын, достарға ән шырқаймын. Арыстандай бір топпыз, аспанда біз бір күтпіз, қаншалық дауыспыз, әрқашанда достарымыз. Айнұр Қуатқызы, Есбол Жамшитов және Өмірбек Әзімов, Астана.